19 қаңтар православ христиандарының мерекесі. Бұл күні олар шоқынып суға түседі. Олар арнайы жасақталған жағалауға жиналып, діни рәсімдерін жасады. Тұрғындармен бірге біздің тілшімізде барып көрген еді. Діни мерекенің қалай өтіп жатқанын ондағы сақтық шаралары туралы толығырақ тілші тарқатсын. Шоқыну мерекесі христиан дінінің ең көне мейрамдарының бірі. Дәл осы күні су ерекше күшке ие болады деп есептеледі. Сондықтан бұл суға түскен адам жыл бойына денсаулығы мықты болады деген түсінікте бар. Алдымен православтар, діни башылар дайындалған орталық су алаңына келіп, арнайы рәсімдерін жасады. Кейін су бетін ашып, шомылуға рұқсат берді. Дорогие братья и сестры, жители, гости города Атырау, также Атырауской области. Құрметті қала тұрғындары, қазақстандықтар, осы қасиетті мейрам баршаңызға құтты болсын. Бәріңізге денсаулық, береке тілеймін. Әр жанұяға жақсылық, махаббат, бақыт әкелсін. Біз көп ұлтты тәуелсіз елміз. Сондықтан басқа да ұлт өкілдеріне осы қасиетті мейрамда бар жақсылықты тілеймін. Бүгін православтардың діни мерекесі, олар дәл осылай суға үш рет шомылу арқылы өз күнәларынан арылады. Және бүгін судың ерекше бір қасиеті, емдік қасиеті бар деген наным сенім де бар. Және де мұнда жұмыс күніне қарамастан жиналғандардың қарасы қалың, олардың қауіпсіздігін дәрігерлер мен құтқарушылар бақылауда. Сегодня крещение. Бүгін шоқыну мейрамын атап өтудеміз. Судан шыққандағы алғашқы сезім ерекше. Денеңе ине тыққандай суық болады. Ал кейін одан кейін ыстықты сезіндім. Уже я 23 года купаюсь. Вот в этом году ровно 23 года будет. Менің суға түсіп жүргеніме биыл 23 жыл. Өзімді өте жақсы сезінемін. Бұдан денсаулығым жақсарып, жақсы күш аламын. Барша христиандықтарды мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңіз сау болсын. Суға түсер кезе төтеншеліктер бекіткен ережені қатаң сақтау керек. Себебі судың тереңдігі адам өмірі үшін өте қауіпті. Сондықтан құтқарушылар суға түскен адамдарды сырттай бақылап, әрі жандарына көмектесіп тұрады. От департамента по чрезвычайным ситуациям были задействованы. Төтенше жағдайлар департаментінің 90 құтқарушысы және 10 техника діни мереке кезінде жабдықталған орындарда азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде. Сонымен қатар медициналық апат орталығы мамандары жұмылдырылды. Ауа температурасы минус 4 градус салқындықты көрсетіп тұрғанымен мерекені тойлауға түске дейін 200-ге жуық қала тұрғыны жиналды. Діни мейрам 20 қаңтарға дейін жалғасады. Айта кетейік, Атырау қаласы бойынша шоқыну рәсімі 3 жерде өткізілуде. Және Құрманғазы, Махамбет, Индер, Жылой аудандары да жылдағы дәстүрмен жалғастыруда. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілеухан Бұлғұмаров, жаңалық қызметі.